бұл қырсық әрі ерке бір тұйма. Ол айтқаннан қайтпайды, ойындағысын міндетті түрде орнатады. Ал қасындағылары кішкентай қыздың көңілін табуға тырысады. Балаларға арналған қойылым кешеден бері Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрында сахналануда. Ертегінің авторы драматург Михаил Супонин болса, режиссері көпшілікке танымал Батырбек Шамбетов. Ал басты кейіпкердің рөлінде жас актриса Назерке Ұзақбек. Әртүрлі оқиғалар легімен бірге балалармен интермедия, балалармен байланысқа түсеміз. Балалар да өзінің несін қарым-қатынасын айтып, бізге атсалысып отыратын болады. Оқиғада олар да кірісетті. Олар да кірісіп, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін бізбен бірге анықтап отыратын болады. Достар, осылай жасауға бола ма? Бұл әртістер мен көрермен арасында тікелей байланыс орнаған ертегі. Қойылым барысында қырсық бұртыма бал сұрайды. Оны жинауға залдағы балалар атсалысады. Осылайша кішкентай қыздың көңіл күйін көтеруге көмектеседі. Сонымен қатар ұл қыздар басты кейіпкердің достары қойған сұрақтарға жауап береді. Жалпы ертегі жайлы қысқаша айта өтсем, бұл балаларды жанашырлыққа, білімділікке, достыққа баулайтын ертегі. Ертегі барысында актерлардың балалармен орнататын байланысы барлығы осы жөнінде негізделген. Жалпы ертегінің ұзақтығы 50 минут, сол 50 минут арасында актерлар мен оқушылардың арасындағы байланыс, бұртыма деген қыз көңіл күйі түсіп, актерлар ертегі бойы сол қыздың көңіл күйін көтеруге тырысады. Спектакль бірінші рет емес, жалпы жаңадан келген актерлар, жас актерлар бірінші рет ойнап жатыр. Бізде театрда көптеген спектакль болғандықтан, әр актердің үлгеріміне байланысты әр спектакльдерге бөлінеді солай. Қойылымды 100-ден аса бала тамашалады. Дене даярлық сынып оқушылары арасында Қожаберген Жырау атындағы нөмір 6-шы орта мектептің балғындары да бар. Театрға келуіміз екінші рет, жаңа жыл мерекесінде келдік. Театр өте ұнады, жақсы, қойылымдар да жақсы. Енді бүгінгі таңда бір тұйма спектаклін көруге келдік. Балаларға ұнайды деп ойлаймыз. Біздің балалардың жасы 5-6 жаста, осы бір тұйма спектаклі дәл біздің жасқа арналған. Бұртыма қойылымында 4 кейіпкер бар. Олардың барлығы сонау Алматыда білім алып, өңірімізге жұмыс істеуге келген жас мамандар. Әртістер ертегіні жоғары деңгейде ұсыну үшін бір ай дайындалған екен. Ақжүніс Мұхатай, Вадим Ударисов, МТРК.